Сәлеметсіңдер ме, балалар? Біз бүгінгі екінші сабағымызды бастаймыз. Ол да жаңа қайталау сабағы. Тақырыбын оны мен жалпылама біріктіріп алдым. Масса, қысым, күш деген. Но айта берсең, бұл өте көп нәрсе өздерің. Айта берсеңдер, бұл өте көп нәрсе деген. Сондықтан біз оған қысқаша қысқаша тоқталамыз. Қысқаша қысқаша ғана. Бірінші давайте масса деген ұғымға келейік, иә? Масса дегеніміз ол балалар. М әрпімен белгілейді. Солай ма? М. Массаны М әрпімен белгілейді. Оны тығыздықты көлемге көбейтеді. Оны білесіңдер, дәптерлерінде бар, иә? Ро дегеніміз ол. Мынау тығыздық. В дегеніміз көлем. М дегеніміз масса деген сөз, да? Өлшем бірліктерін тоже білеміз. Массаны килограммен өлшейін. Тығыздық дегеніміз килограмм бөлінген метр куб. Ал көлемді метр кубпен өлшейді. Солай емес пе? Иә. Осылай деген сөз, иә, балалар. Одан кейін екіншісі қысым дегенде. Қысым туралы бүйтіп айтады оны. Өздерінде бар дәптерлеріндегі қарайтын болсаңдар. Қысым дегеніміз бірлік ауданға әсер ететін күшті қысым деп атайды. Қысымды P әрпімен белгілейді, да, қысым. Ол қандай да бір F деген күшті сол әсер етіп тұрған ауданға бөледі, да. Қысымның өлшем бірлігі паскаль. Күштің өлшем бірлігі ньютон бөлінген метр квадрат деген. Бұны да білеміз, иә, балалар. Мен енді сабақты жаңа деп мына тақтада үйретіп жатырмыз, солай ма, балалар? Өздерің сезіп тұрған шығарсыңдар, операторды өзім, режиссерді өзім, не деп айтады, жарықты тарылтатын да барлығы өзім, мұғалім да өзім. Сондықтан қателіктер кетеді, оны кешіресіңдер, балалар, иә. Көш жүре түзеледі деген. Мына бірдеме деп түзейміз ғой, жаспыз ғой әлі. Әй, балалар, әйтеуір. Ну, сендерге главный оның несі емес, оның мәтін, теорияны. То есть бұның ішінде тек қана физикасына ғана назар аударасыңдар. Әйтпесе ол менің бетім жуылды ма, мұрным сүрттім бе, оған қарамай ақ қойыңдар. Қайда кетіп қалды, жоқ болып кетті ғой деп. Ол орындыққа отырамыз, сосын тұрамын бұл. Солай болып жатады балалар, иә? Оны өздерің түсініп алсыңдар. Ал енді жаңа қысымға келейік, балалар. Қысымға келетін болсақ, қысымды бүйтіп айтады. Қатты заттарда қысым, сұйықтар мен газдарда қысым деген екі түрлі болады. Мысалы, қатты заттарда қысым күштің бағытымен ғана тарайды. Мысалы, мынандай бір стол ма бірдеме тұрса, соның бетіне бір денені қойсаң, мысалы, ауырлық күш салмақпен әсер етеді ғой, мысалы. МЖ-ді. Сонда ол мына тек мына ауданға ғана әсер етеді мына тұр. Жаңағы S деген ауданы болса, бұл жерде сонда қысымды табу үшін қайтеміз бі? MG-ді S-ке бөлеміз дегенсіз. Әйтпесе оның мына маңайында нәрсе тұрса, үстінде ол қысым түспейді мысалы. Көрдің бе? Бұл қатты заттарда қысым тек күштің бағытымен ғана тарайды. Ал енді бізде айтады, бұл сұйықтар мен газдарда қысым деген. Оны паскаль деген кісі айтқан, иә, паскаль деген. Сұйықтар мен газдарда қысым жан жаққа бірдей мөлшерде тарайды. Осыны паскаль заңы деп айтады. Мысалы, воздушный шарды бүйтіп үрлесең дейік, ол равномерный дөңгелек болады. Себебі оның ішіне түскен, сен мына жерден ғана үрдеп жатырсың ғой, бірақ ол мынаның бүткіл жерін әсер ететін болып тұр. Сондықтан ол равномерный бүйтіп торсияды бүйтіп. Ал егер мысалы бір ыдыс болса, мынандай шар, вот тағы да осының паскаль шар деген бар, мынандай қатты заттан, темірден істелінген шардың әрбір жерінен тесіп қойып, ішіне қандай да поршынмен сұйықтық шайтетсең, бүткіл тесіктен бірдей болып бұрқап шығады деген. Бұл ненің айғағы дегенде, сұйықтар мен газдар өзіне түскен қысымды жан жаққа бірдей мөлшерде таратады деген. Осыдан болып тұр, көріп түсіндіңдер ма, балалар, иә? Енді
Soğan негизделип, мисалы жаңагы неже салынган, домкрат дегенде жасалынган. Үлкен поршын, кичкене поршын дегендерди бир айтып берем, мындай рецепттер чыгарганбыз, э? Вот мына жагында үлкен поршын, мына жагында кичкене поршын, көрдүң бе? Мына жагында үлкен поршын. Сонда мына жерге мисалы үлкен машинаны коюп коюп, мына жерде жаңа кичкентай гана домкрат менен бүтүп бассаң, мына көтөрүлөт, үйткөн мына ичинде барлыгында кысым бирдей болуп отурган. Мына жерде кысым сонда эп кичкентай күчтү эс кичкентайга бөлгөнүм мына жерде эп үлкөндү эс үлкөнгө бөлгөнгө тең экөөдө кысым тең сондуктан мына поршын нечесе киши болот мына поршын согурду күчтөн утабыз дейбиз э муну да түшүнүп турсуңдар э балдар энди осунун ичинде күч күч тууралуу айтып берейин күч дегенибиз немене балдар Күш дегеніміз бүйтіп айтады, денелердің әсерлесуін сипаттайды. Что значит денелердің әсерлесуі? Мысалы, дененің жылдамдығы, біз тұрақты жылдамдық деп айтамыз, е? Ал сосын жылдамдығы өзгереді, мысалы. Кетіп бара жатқан машинаның моторын өшіріп көп жіберсең, оның жылдамдығы азайып-азайып барып тоқтайды. Не бүйтеді ол? Өйткені оған қарсы күш әсер етеді может жаңағы ауаның кедергі күші может жол мен асфальт пен машинаның доңғалағының арасындағы кедергі күш осы күштердің әсерінен оның жылдамдығы азаяды жылдамдығын көбейтуге болады мысалы кетіп бара жатқан нәрсенің артынан итерсең оның жылдамдығы көбейеді сонда былай да айтуға болады күш дегеніміз ол жаңағы жылдамдықтың өзгеру себебі егер күш әсер етпейтін болса онда дененің жылдамдығы өзгермейді ну қандай күштерді білеміз біз біз ауырлық күш салмақ серпімділік күші үйкеліс күші деген иә олардың барлығын білеміз ну қысқаша формулаларын жазатын болсақ міне ауырлық күшті ауырлық күші тең mg-ға тең салмақ ол тоже mg-ға тең болады ну только в данном случае mg-ға тең болады балдар жоғарғы класстарда тоғызыншы класстарға барғанда көреміз ол кей жағдайда ол өзгереді қандай жағдай екенін сол кезінде көресіңдер одан кейін эпикөлс күші деген болады иә эпикөлс күші миу n немесе данный момент ол миу mg деп айтады да эп жаңағы серпімділік күш деген болады ол минус таңбалы kx деген но пока осылай айтып қояйық иә енді осының ішінде айта кететініміз архимед күш дегенге тоқталу керек архимед күш деген бір ерекше күш бар ол неге мысалы қандай да бір ыдыстың ішінде тұрған мынау ыдыстың ішінде бір сұйық бар мысалы ағашты салдың екінші темірді салдың да ағашты салып қоя берсең судың бетіне шыға келеді темірді салып қоя берсең судың бетіне шықпайды ол неге байланысты дегенде ол оды шыдаймышты екеуінің салмағы бірдей деп ол жаңағы архимед күшіне байланысты сонда архимед күш дегеніміз бүйтіп айтады міне сұйықтар мен газдарға батырылған денеге төменнен тік жоғары бағытталған архимед күш әсер етеді эп архимед күш деген архимед күші дегеніміз неменеге тең болады дегенде ол мына сұйықтың ішіне денені салғанда мына сұйықтың көлемі қаншаға көбейеді сол сұйықтың салмағына тең күшке тең архимед күші сонда архимед күші сұйықтың мынау жаңағы ығыстырылған сұйықтың дейді салмағы деген сөз иә былай қарай немесең ро би жи деп айтады ғой балалар ро дегеніміз сұйықтың тығыздығы би дегеніміз дененің осы сұйыққа батып тұрған көлемінің шамасы жи дегеніміз ол еркін түсудеуіне тең болады сосын енді жаңа неге батады неге батпайды деген ну енді ауырлық күш төмен қарай әсерлетеді солай ма mg деген енді көріп тұрсың егер архимед күш көп болса ол жоғары қарай тартады онда ол бетіне қарай қалқып шығады егер ауырлық күш көп болса ол төмен қарай тартады ол дененің түбіне қарай сұйықтың түбіне қарай ол батып кетеді деген сөз солай ма ну енді бір есепті теразборка жасап көрейік иә бір есепке
Мисалы кандай эсеп болууга болот? Вот пластик. Мисалы массасы бир деме. М деген массасы бар дененин. Суюктун ичинде батырмай устап туруу үчүн канча күч менен асир этүү керек деген сыяктуу. Суюктун ичинде бастырмай устап туруу үчүн канча күч менен асир этүү керек. Мисалы былай алайык да. Мына жерде ыдыстын ичинде суюк бар да. Onun içinde bir massası M degen dene var. Bu yerde ro suyuk. Tığızdık. Şimdi osu deneni koyu beresesen suyuktuğun aslında batık getirdikken de onun neyini bildirettikken de sonra ol muna suyuktun tığızlığından bunun denenin tığızlığı köp deyiniz. Suyuktun tığızlığından denenin tığızlığı köp olğandan ol batık kettir, gördün mü? Ne istiyor gerek onu? Yani onu kötürüp tartıp ustalıp duru gerek bir demin. Bitip bılay qaray bir ep degen kötürütün küşpen toyist ol senin tartatın küşün. Bitip joğar qaray tartıp durasın bitip. Минимальный. Оно батпай струш. То есть астына түсіп кетпеш. Осылай болса бірдемен тап дейді. Енді ол сұйықтың тығыздығын тап дей ме, жіптің керілу күшін тап дей ме, еп көтеру күші қанша күшпен көтеріп тұру керек, соны тап деңіз. Соған енді общий бір нәрсені көрсететін болсақ, балалар, иә. Сонда мына денеге қандай-қандай күш әсер ететінін көрейік. Бұл төмен қарай всегда ауырлық күш әсер етеді. Емшіде. Жоғары қарай Архимед күш әсер етеді сұйықтың ішінде батып тұрғанда. Егер сенің мына ФК деген сенің көтеретін күшің жоқ болатын болса, ауырлық күш Архимед күшіне көп болғандықтан ол батып кетеді төмен қарай. Енді батпас үшін қайту керек. Мына екеуі тең болу керек. Мына екеуінің қосындысы мынаған тең болу керек. Сонда ФК көтеру күші қосылған ФК Архимед күші тең болады, МЖ-ға тең болады. Осыдан ары қарай енді ФК-ны тап десе, мынаны былай қарай шығарасың мысалда. Сонда әртүрлі нәрселерді табуға болады. Мысалы, ФК-ны табуға болады. Немесе қатты заттың жаңағы тығыздығын тап деуі мүмкін, мысалы, соқсақ. Онда мына М-нің орнына немен оны қоясың? Ро биді қоясың. Мына жерде ро сұйық болады, онда былай болады, иә? ФК қосылған Архимед күшінің орнына қоясың. Ро сұйық, бо дененің көлемі көбейтілген жи. Мына жақта дененің массасының орнына ро дене көбейтілген в көлемі көбейтілген жи деп. Мына осыдан тығыздық табу керек или көлем табу керек етіп бірдемені тап дейді. Мына біз менің сонда сендерге айтып отырғаным балалар, иә? Бұл жерде менің сендерге айтып отырғаным вот қалай толковать ету керек есеп деген сол жерде. Ал ана математикалық вычислениесін оны өздерің шығарып көресіңдер оны. Оны шығарласыңдар қолды, это же математика. Сағатты былай айтамын ғой, шана жақтан сығырайып көз жетпейді, аяғы ауырады. Сол ғой балалар, қарын ашады деген сияқты, но бір 15 минут болды да. Но енді бір 5 минутке көрейік. Тағы да бір есептің бір түрін айтайық. Мысалы бүйтіп айтады. Бір есеп шығарып көрейік, иә. Мысалы мен былай қараймын міне. Бүйтеді. Сұйыққа батырылған дененің төрттен, ну давайте бестен үш бөлігі деп қояйық. Жерде бір есеп, да. Мынандай сұйық бар ыдыстың ішінде. Ол сұйықтың тығыздығы росы, да. Осының ішінде бір дене бар. Дене полностью батпайды.
Onun dedi mi 5'ten 2 bölügü suyuktun betinde. O zaman bu bir suyuktun betinde kölümü. Bu 2 suyuktun aslında kölümü. Buna oro suyuktun tığızdığı misal belgülü oldu. Ya. Osulay bolatın bolsa, buna zattın tığızdığını tap degen. Osunda esep berilet misal. Mınanın tığızdığını tabu kerek. Oro denenin tığızdığını tabu kerek. Şimdi biz bu esepti kalay karışırız. Kalay talkabay dediğimiz degen. Ot osu denen alıp geldin, suyuktun içine salıp verdin, alğaşına tümün karay tüsüp barıp tüsüden bitip bitip janağa papılı bakıp balığa ulağandı. Bir gelgizge keltti, toktop kaldı. Toktop kalğandı ölçüp jiberip et. Üstündegi janağa nesi kölemi bobir degen. Ol janağa barlık kölemnin 5'ten 2 bölügü ekende. Osulay bolatın bolsa, suyuktun tığızdığı berilgen bolsa, bulay qaray, da. Bizge dap deydi denenin tığızdığın tabu kerek. Тоже нормальный себе балдар көрдүң бе? Тоже нормальный себе. Қалай істейміз деген. Ну, данный момент ол неге тоқтап тұр деген. Значит, неге тоқтайды? Тоқтайды. Себебі оған әсер ететін күштердің қосындысын өлгеді. Қандай күштер әсер етеді? Әсер етеді төмен қарай ауырлық күші әсер етеді, да? Төмен қарай ауырлық күші әсер етеді. MG мына биткеме төмен қарай ауырлық күші әсер етеді. Жоғары қарай Архимед күші әсер етеді. Эп Архимед күші. Осы екеуі тең болғандықтан болып тұр ғой. Ауырлық күш пен Архимед күші тең болып тұр. Немесе мынайы MG ауырлық күшін де Архимед күшін құрауы сұйық. Бұл дененің көлемі көбейтілген G дейді. Бұл негізгі теңдеу мұны болып тұр. Енді осыдан жаңағы белгісіз параметрді тау керек. Да? Екі жағын бірдей G-ге қысқартып тастайық былай. Енді дененің массасын қайтты. Массасын дененің тығыздығын көлемін көбейтеді ғой. Дененің тығыздығын көлемін көбейтеді. Да? Масса дегеніміз дененің тығыздығын көлемін көбейтеді. Көлемі данный моментте ол немене кетті? Ол B1 көбейт қосылған B2 ғой. Иә. B1 қосылған B2. Ал енді бізде былай болады, иә? Архимед күшін жазғанда біз былай жазатынбыз. F Архимед күші ол тең ро сұйық бо дененің сұйықтың ішінде батып тұрған көлемі. Батып тұрған дегені V2 ғой. Көбейтілген G, да? Немесе ол немене болады? Ро сұйық V2 дегеніміз немене болады? Ол B минус B1 болады. А B1 дегеніміз неше болады? 5-тен 2 B, иә? Ал B дегеніміз ол 5-тен 5, да? Немесе ол ро сұйық көбейтесің немене болады? Көбейтесің. Но енді 5-тен 2 сұйықтың бетінде тұрса, 5-тен 3 сұйықтың астында тұрған. 5-тен 3 B болады, да? Енді жаңағы екеуін теңестірейік. Біз ол G-ді бағана қысқартып тастағанбыз, да? Мына жерде G-дері бар. Мына жерде де G бар, мына жерде де G бар, да? Мына жерде G-ді қысқартып тастағанбыз, енді массасын тапсақ дененің. Ол ро дене көбейтеміз оның көлемі B, да? Дененің массасына мына барлық көлем кетеді ғой. Олай болатын болса, енді мына жерде ро сұйық көбейтесің дененің жаңағы мына жерде B2-ні қою керек. Батып тұрған көлем. B2 дегеніміз 5-тен 3 болды. 5-тен 3 болды, да? Екі жағынан да бірдей B-ға қысқарады. Енді немене қалды? Сонда ро дене дегеніміз сонда жаңағы 3 ро сұйық бөлінген 5-ке тең болады екен. Осылай есебіміз шықты, көрдің ба? Вот осындай есептер болуға. Бұл да бұл нормальный есептер. Енді осы сабақтың үйге тапсырмасына үйге деп жазып қояйын аяғына. Үйге. Но жаңағы мына есептің баған бірінші сабақты көрсеткен есептің үшінші, жетінші есебін шығарып көресіңдер. Үйге.
3-чи себеп жана 7-чи себеп. Көрдүңөрбү балдар, э? Сондуктан энди биздин бул сабагыбыз ошо менен аякталды. Назар койгондоруңарга көп рахмет, сау, саламатта болуңдар.